Урал қаласының бас санитарлық дәрігерінің жаңа қаулысы шықты. Эпидемиологиялық жағдайға байланысты демалыс күндері облыс орталығында қосымша шектеу шаралары енгізіледі. Бұл шешім халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында қабылданды. Урал қаласының бас санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес 65 жастан асқан тұрғындарға аса қажеттіліксіз көшеге шығуға тыйым салынды. Демалыс күндері ауыл шаруашылық азық-түлік жәрмеңкелері өткізілмейді. Сондай-ақ шаһардағы жабайы сауда орындарын жою жұмыстары қолға алынбақ. Мерлан, Султан, Ақжол, Өнім базарлары мен Жайық дүкені, Школьник, Жеңіс сауда үйлері ауданында юбилейная аялдамасы маңында орналасқан заңсыз сатты орындарының жұмысына тыйым салынады. Айта кетейік, облыста коронавирустық инфекция бойынша эпидемиологиялық жағдай салыстырмалы түрде тұрақты. Бірақ арқаны кеңге салуға болмайды. Кейінгі тәулікте облыстың 6 тұрғынан анықталған. Қазіргі таңда Урал қаласы бойынша вирус жұқтырған 3780 жағдай тіркелді. Көбінесе жоғары жастағы адамдар арасында белең алып тұр. Аурудың өсімі бұған дейін 0,1% болса, енді 0,4%-ға өсті. Соған байланысты шектеулер еніп отыр. Мұның бәрі тұрғындардың қауіпсіздігі үшін.